препаратта тиретина берілген гематоксилин эзин бояумен боялған. Бұл жерде яғни қалыпта уақытта жалпы болмайтын атипиялы жасушаларды көруімізге болады. Мінекей. Бұл яғни ісік жасушалары. Жалпы осының ішінде біз мінекей теріде кездесетін қасаңданбаған ракты және де қасаңданған ракты көруімізге болады. Қасаңданған рактың, яғни мүйізденген немесе мүйізденбеген рактан айырмашылығы, олардың мына ортасында тұрған А деп тұрған, бұл інжу маржандары болады. Сонымен қатар олардың ортасында біз қан тамырды көруімізге болады. Және де осы кезде біз ескеруіміз керек рак деген не, саркома дегеніміз не. Яғни рак, карцинома, ол эпителийден дамитын қатерлі ісік болып табылады. Ал саркома дегеніміз мезенхимадан дамитын қатерлі ісік болып табылады. Мезенхима дегеніміз яғни дәнекер тінінен дамитын. Яғни көріп тұрғанымыз бұл қасаңданған мүйізделген тері рагы болып табылады. Яғни бұл карцинома қатерлі ісік. Негізгі себебі болып созылмалы тері аурулары, қабынулар және канцерогенді физико-химиялық факторлар әсер етеді. Ақыры болып, яғни бұл қатерлі ісік болғандықтан метастаз береді лимфа түйіндеріне. Қатерлі ісік болғаннан кейін қаннан бүкіл организмге қажетті заттарды өзіне сіңіріп алады. Одан кейін кахексия пайда болады. Және де әрі қарай қан кету және де өлімге алып келеді. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.